Карантин жариялануына байланысты теміржол вокзалдарындағы қарбалас күшейді. Әсіресе билет алып қойғандар онда қайтадан өткізе алмай әлек. Бұған қоса бірнеше бағыт бойынша қозғалыстың шектелуі жолаушылардың түсінспеушілігін тудырып жатыр. Жағдайдың мән-жайын әріптесім Аслан Қаженов біліп қайтты. Елордадағы теміржол вокзалдарының бірі. Карантин жарайлануына байланысты бұнда адамдар таңатпастан ағылып, озын сонар кезектер пайда болды. Басын бөлігі билеттерін өткізе алмай әлек. Өйткені бірғатар бағыт бойынша барыс келіс аяғасты тоқтатылды. Және жауапты компания билеттер құны толық қайтарылатынын мәлімде. Бірақ 300-інде жағдай мүлде басқаша дейді жергілікті жұрт. 2 сағат очередьте тұрдық. Одан кейін барып билет қайтын тапсырайық десек, уже поезд не заявление берді қолыма. Заявление на вот тапсыру керек, течение 6 айдың ішінде алуға болады дейді. Но я не верю это. Кеше біз билет өткізейік дегенбіз, мына жерде адам көп. Біз өткізе алмадық. Билетіміз кеп кетті, короче, ақшамызды да қайтарып берген жоқ. Проводниктер айтты, то что жүрейін деп жатыр деп, бізді поездға мінгізген жоқ. Қаншама мен сияқты жұрттар қазір тастап кетіп жатыр. Өткізе алмай, очередьті күте алмай. Мен де тастап кетуіме тура келіп тұр енді. Сонда бұл не деген сонда? Ал жоғарғы басшылар болса, қандай күшті керемет айтылып жатыр. Өткізіңдер, не жасалмаңдар дейді. Ал бұл жерде өткізбек түгілі сіз сұрақ жауапқа адам таба алмай тұрмыз. Расымен де, қарбаластың бір себебі нақты ақпараттың болмауы. Кезекте тұрғандардың көбі пойыз кестесіне қатысты мәліметті ғана білгісі келеді. Ал вокзал қызметкерлері тұшымды жауап бермейді. Байланыс орталығына хабарласу қажеттігін айтады. Ал ол жер үнемі бос емес. Жауапты компания өкілдері болса, қалыптасқан жағдайға түсінушілікпен қарауға шақырды. Өйткені адам нөпірінің көптігінен билет кассалары күшейтілген режимге көшкен. Вокзалдарда қолма-қол ақша тапшы болуы да мүмкін. Осыған байланысты қосымша қаржымен қамту қолға алынған. Наши кассы переведены на усиленный режим работы. Біздің кассалар күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Олар қолма-қол ақшамен қамтылды. Жекеменшік агенттіктерде қажетті қаржын алды. Қазір жолаушылар жаппай кассаға барып жатыр. Оларға асықпауға болады. Себебі адамдар билет құнын жарты жылдың ішінде қайтарып ала алады. Ақшаны қолма-қол бірден қайтарып береміз. Бұл барлық бағыттағы пойыздарға қатысты. Жауапты маманның айтуынша, жолаушылар тиесілі ақшасын өзіне ыңғайлы кез келген уақытта алуына болады. Тіпті билет мерзімі өтіп кеткен келесі күні де қаржы қайтарылады. Аслан Қаженов, Әділ Ғаза, Төлеміс, Хабар 24.